Сәлем, бүгін бауырсақ жасадым. Ол үшін қамырды дайындап алу үшін қалай жасалу екенін басынан бастап түсіріп үлгермедім. Жаюдан бастадым осылай. Құрамына 1 жұмыртқа, 1 қасық тұз, құмшекер, су, қажетінше, және осылардың және де 1 пак майя деген дрожж. Соны бәрін салып араластырып, қамыр жасап, жылы жерге көтерілсін деп қойып қойдым. Қамырым 1-2 сағаттан кейін ашыды. Осылай қамырды дайындап алғаннан кейін жайып, турап дайындадым. Енді мен бауырсақты көп пісіре бермеймін. Балам бауырсақ жеймін дегеннен кейін пісіріп бердім. Күн суықта жегім келеді. Сондықтан мына видеоның астына қазір міндетті түрде не қосқанымды қалдырып өтетін боламын. Және де қалай пісіргенімді көретін боласыздар. Міне осылай турап дайындап аласыздар жақсылап. Әрі қарай пісіруге дайындаймыз. Негізі бауырсақтың қамырын жасалу жолдары өте түрлі қылып жасайды. Мен ең оңай түрін алдым. Қамыр дайындаудың. Осылай доскілерге салып дайындап аламын мен алдын ала барлығын. Және арасында осы видеомды түсіріп жүремін. Міне осылай дайын болды менде. Пісіретін бауырсақтарым дайындап қоямын алдын ала. Майды қойып қыздырып аламын мен осылай жақсылап. Осы шедевр майын қолданамын. Міне алдын ала майды қыздырып аламыз. Қасына бауырсақты салатын ыдысымызды дайындап аламыз. Міне жайған бауырсақтарымыз турап дайын. Қазір пісіруді бастаймыз. Міне менде екіншісі. Міне менде май қызып жатыр. Міне. Осылай қыздырып аламыз. Қасымызға бәрін дайындап аламыз. Қазір бастаймыз. Ал бисмилля. Біреуі түсіп кетті. Кейде мен шашырап кетуден қорқам ше. Бірақ сонда да абай болу керек. Бауырсақтарымызды осылай пісіріп алайық. Қызып тұрған майға салып. Осылай аударып аламыз. Қызарып пісіп жатыр бауырсақтарымыз. Қазір толық пісіп болғаннан кейін қалай шыққанын көрсететін боламын. Ал менің әдемі қып-қызыл күйіп кеткен, күймеген енді, орташа күйген бауырсақтарым дайын. Өте дәмді шықты. Тұзы да орташа. Іске сәт.